Ассаламу алейкум. Еуразиялық экономикалық одақ туралы не білесіз? Бұл бастаманың авторы кім? Евразиялық экономикалық одақ, ол біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішев Назарбаевтың басшылығымен құрылған. Енді бірінші, енді оның тарихын қарастырғанда, одақтың тарихын қарастырғанда, 1994 жылы Ломоносов атындағы Мәскеу университетінде біздің елбасымыз экономика жағынан интеграцияны құру туралы мынадай сөз айтқан. Енді сол кезінен бастап, мына идея, ол біздің елбасымыздың негізгі идеясы болып атыр. Евразиялық экономикалық одағымыз 2014 жылда қол қойды, бірақ та жұмыс істеуді 1 қаңтардан басталды, 15 жылдың басында басталды. Сол одаққа біріншіден 3 ел болды: Қазақстан, Белоруссия және Ресей. Бірақ та 2015 жылдың басында да және мамыр айында Армения және Қырғызстан. Халық дұрыс айтады. Ықпалдасуға ерекше ықылас бөлген қазақ елін көршілері және шет мемлекеттерде қолдап отыр. Қазір ұйыммен Еуропа, Азия елдері және Біріккен Араб әмірліктері қарым-қатынас орнатуға ниетті. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ не үшін құрылды? Еуразиялық экономикалық одақ деген бұл біздің осы одаққа кіріп отырған мемлекеттеріміздің халықтары үшін жасалып жатыр. Халықтың әл-ауқатын, тұрмысын бәрін жақсарту үшін неғұрлым тығыз байланыста болса, сол интеграция дейміз, сол біріктіру. Сол интеграцияны пайдалану, кедені оғанды одағында осыған әкеп тұрып кіргізу. Бұл ұйым бір тұтас экономикалық нарықты құру үшін құрылған деп ойлаймын. Бір ғана мемлекеттің иелігінде шектеліп қана қоймай, басқа мемлекеттермен де қарым-қатынас жасауға және де экономикалық қарым-қатынастарды жақсартуға жол ашады деген ойдамын. Жалпы сол мемлекеттердің тұтас бірге тұруын, жалпы сол Еуразиялық одаққа кіретін мемлекеттердің ортақ бір нарығын құру деп ойлаймын да. Яғни бір-біріне көмектесіп, бауыр болып тұру шығар. Әрине, 170 миллионнан астам тұрғыны бар нарық кез келген кәсіпкерді, тіпті мемлекетті қызықтыратыны сөзсіз. Бірақ мұндай жерде қол қусырып отыру қауіпті. Негізінде бұл нарық талабы. Қазақстанда ауыл шаруашылығы жақсы дамыған ғой. Нұрын бізге мысалы етті экспортқа шығаруға өте қолайлы болады деп ойлаймын, және өзіміздің экономикамызға жақсы әсерін тигізеді. Бұл негізінен экономикалық саясат. Экономикалық саясат. Экономикалық әлеуметтік саясат. Өйткені әлеумет жағын ұмытуға болмайды. Бәрін орындайтын әлеуметіміз, халықтарымыз. Бізде де, Ресейде де, Белоруссияда да халқымыз сол жұмылға кірісіп, елдің басшысы не айтты, соны орындауға бар күш жігерді салып тырысуды. Заключено соглашение свободной торговли с Вьетнамом. Ведутся переговоры, то есть изъявлено желание с Китайской Народной Республики, Южной Кореи. И недавно Сингапур тоже изъявил желание и открыть свободную торговлю с нашим союзом. Сотрудничество с Евразией намерено развивать такие страны, как Индия, Египет, Иран, страны АСЕАН и другие. Это говорит о том, что востребованности нашего Евразийского экономического союза. Стратегическая задача предоставит предприятиям возможность свободной конкуренции на пространстве Евразии. Евразиялық экономикалық одақтың біртұтас нарығы Қазақстанға қандай пайда береді? Сіз қалай ойлайсыз? Пайдасы бар. Енді экономика жағынан енді әрине қарастырғанда, енді қараңыздар, еңбек нарығы, енді біз басқа елге барып жұмыс істеуге мүмкіндігіміз бар. Кәсіпкерлер үшін де, халық үшін де пайдалы деп ойлаймын. Өйткені бір жағынан кәсіпкерлерге пайдалырақ, олар экспорт пен импортты көбейте алады. Мысалы, Қазақстанда шығарылатын тауарлар болмаса, шетелден алып келеді. Сол сияқты өзіміздің тауарымызды да экономикалық нарыққа шығаруға мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Бірлік түбі береке деп, атам қазақ бекер айтпаған. Аман болайық.